Астана. 9 жашыгынан жаңа туған қыз бала табылды. Бір тәулік ішінде оның 16 жасар анасы ұсталды. Шортанды жергілікті тұрғын қорымнан нәрестенің мәйітін байқаған. Атырау облысы Сағыз ауылының тұрғыны жаңа туған қызын көршісінің дәретханасына тастай салған. Оны құтқарып алудың сәті түсті. Тастанды балалар туралы біз жаңалықтардан жиі естіп біліп жүрміз. Оларды көбінесе кездесу адамдар тауып алып полицияға хабарлайды. Көкек аналардың өз бауыр еті баласын көрінген жерге тастап кетіп жатқанына қарап, біздің елімізде де бейби бокстар қажет пе деген ой туады. Егер бұл шара қолға алынса, онда расында да туа сала қараусыз қалған қорғансыз шақалақтардың өмірін сақтап қалу мүмкіндігі арта ма? Немесе керісінше, баласынан бас тартып оларды арнайы қорапшаларға салып кететіндердің қарасы көбейе ме? Өткен жылы еліміздегі интернаттарға жасы 3-ке дейінгі 1300-ден астам бала орналастырылды. Тастандылардың саны азайып келе жатқанына қарамастан, проблема әлі шешілген жоқ дейді сарапшылар. Әлеуметтанушы ғалымдардың сөзінше, көбінесе жасы 24-ке толмаған нәзік жандылар көкек ана атанып жатады. Ал олардың жартысына жуығының жоғары білімі мен тұрақты жұмысы жоқ. Сондықтан да жағдайы нашар болады. Баладан бас тартудың себебі көп. Бұл сәбиімді қалай бағып қағамын деген қорқынышты ой жас ананың бойын билеп алады. Бұл сезім ақшаның жоқтығынан болатын шарасыздық күйге түсуден басқалау. Сол екеуін көп адамдар шатастырып алады. Негізі әрине материалдық тапшылық та басты себептердің бірі. Сол үшін қаншама жас ана көкектің қылығын жасайды. Бұлардан бөлек әйелдің бойындағы аналық инстинктінің жоғалып кетуден нәрестеден жиренуге әкеліп соғады. Қазіргі таңда Қазақстанда 30 мыңнан астам тастанды бала бар. Олардың 40% түрлі ауруға шалдыққан. Алғашқы бейби бокстар Гамбургте орнатылды. Одан кейін немістердің бұл тәжірибесін Чехия, Латвия, Венгрия, Аустрия, Швеция мен Ресей қолдана бастады. Мұндай тәсілдің қарсыластары көбейіп келе жатқандығына қарамастан, бейби бокстар 2015 жылы Қазақстанда да пайда болады. Егер де біз осы бейби бокстарды орнатып, олар туралы халыққа ақпарат берсек, нәтижесінде қандай да бір өмірлік қиындықтарға байланысты баласын бағалмай, одан құтылуды ойластырып жүрген әйелдер сәбилерін далаға тастап кетпей, сол бокстарға қалдыратын еді. Осылайша олар балаларының арғы болашағы туралы қатты алаңдамайды. Өйткені мұндай нәрестелер өлімнен аман қалып, қажетті көмек пен қамқорлыққа ие болатынын біледі. Қоғамның пікірі екіге жарылып отыр. Біреулері аталмыш жаңалық ұлттың сана сезіміне кері әсерін тигізеттесе, басқалары бұндайды енгізу заман талабы. Сондықтан да оны қабылдап, мәселені шешу қажет деп есептейді. Мамандардың есептеуінше, бір бала қорапшасын орнатудың құны 10 мың доллар көлемінде болады. Қанша дегенмен, адам өмірін құтқару үшін мұндай шығын орынды. Біз бейби бокстар туралы айтқанда көпшілік қауым оны өте қымбат тұратын жоғары технологиялы жабдық деп ойлайды. Олай емес. Мұндай қораптар арнайы жерге орналастырылады. Оның ішінде белгі беретін механизмдер бар. Ішіне біреу баланы қалдырып кетсе, бұл туралы дереу тиісті мамандарға хабар келіп түседі. Біреулер туған баласынан жеріп, қалай болса солай тастап кетіп жатқанда, мұндай сұмдыққа бейжей қарай алмай, сол бөпелерді бауырына басып, қамқорлығына алып жүрген азаматтарда баршылық. Бір қарағанда мұндай мысал бар мәселені шешуге көмектесетіндей көрінеді, бірақ бұл жерде де өзіндік қиыншылықтары жетерлік. Баланы асырап алу жүйесі сол жәудір көздерді отбасылық өмірге тезірек оралуға атсалысуы қажет болғанмен, іс жүзінде бәрі басқаша. Жетім баланы асырап алғысы келген адамдарға бірқатар кедергілерден өтуге тура келеді. Осындай жағдайды басынан кешкендердің бірі 8 баланың әкесі Мұрат Қабылбаев. Ол 7 тастанды баланы бауырына басқан. Құжаттарды рәсімдеу үшін мен 2 апта уақыт жұмсадым. Сосын балалар үйін аралауға кірістік. Ондай мекемелердің үшеуіне барып көрдік. Солардың бірінің директоры маған назарды аудармастан қасымнан өте шықты. Сосын артынан еріп кабинетіне кіріп едім. Мен сізге ешқандай бала бермеймін. Өйткені маған ұнамай тұрсыз деп ұрсып берді. Неге өйткенін түсінбедім. Бұл келеңсіздікке қарамастан Мұрат Қабылбаев асырап алу үрдісін сәтті жүзеге асырды. Сосын балаларды үйіне алып кетті. Медиктердің пікірінше, баланы тастауға тек қаржылық қиындықтар ғана себеп болмайды. Жас аналар көптеген психологиялық қысымға ұшырап, отбасының ішінде қолдау таба алмай жатады. Салдарынан сәбиден құтылудың жолын қарастырады.
Внедрение бэби-боксов нам позволит. Бэби-бокстарды орнату аркылы біз тағдыр тәлкегіне шыраған аналарды қолдайтын боламыз. Яғни олардың қорқынышты қадамға баруларының алдын аламыз. Мәселен, олар баласына бір зиянын тегізіп, тіпті өлтіріп қою мүмкін ғой. Анасының баласынан бас тарту әрекеті толығымен жасырын күйде өтеді. Яғни оны ешқандай бейнекамера түсірмейді, куәгерлер де жоқ. Мынаған ұқсас келетін шынайы бейби боксқа қалдырылған нәресте дәрігерлердің қолына тапсырылады. Оның денсаулығын тексергеннен кейін тиісті құжаттарын реттеп, ары қарай сәбилер үйіне жөнелтеді. Бэби бокстың өзінде аналарға ескерту жасайтын ақпарат орналастырылатын болады. Бұдан бөлек тығырыққа тірелген нәзік жандылар сенім телефондары арқылы ақыл кеңес алып, өз жағдайын айтуына мүмкіндік мол. Тіпті үкіметтік емес ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктерден де жәрдем сұрауға болады. Мәселен, Қазақстанда қазір аналар үйі деген орталықтар жұмыс істейді. Психологтардың ойынша, баласын қоқысқа лақтыра салудан тайынбайтын әйелдер бэби боксты іздеп бастарын қатырмауы да мүмкін. Бір жағынан бэби бокстар ашылатын болса, онда баладан бас тартатын әйелдердің саны күрт көбейіп кету мүмкін. Себебі көкек аналарға мұндай жолды таңдау өте оңай болады. Ал бұрындары осында жағымсыз қадамға барған әйелдер болса, тіптен ойланбай баласын тағы тастай салады. Жалпы өз жеке басым осы жобаның іске қосылуы тастанды балалардың санын көбейтіп жібереді дегенмен келіспеймін. Бұл логикаға қайшы нәрсе. Тіпті мұндай сұрақты қоюдың өзі қисынсыз. Себебі жобаның жалғыз мақсаты ең жақын адамы қалдырып кеткен кішкентай нәрестелерге көмектесу. Оларды өлім аузынан аман алып қалып, болашақ пен өмір сыйлау. Баласын сәбилер үйіне әкеліп тапсырған ананың әлі де болса біраз уақыт ойланып, бұл әрекетін таразылайтын мүмкіндігі болады. Егер райынан қайтса, бөбегін алып кетуіне еш кедергі жоқ. Бэби бокстың қақпағы бірден жабыла салмайды. Ол әйелге осы әрекетінің дұрыс па бұрыс па екендігін ойланып алуына жеткілікті уақыт береді. Егер бұл қадамнан бас тартатын болса, бір минуттың ішінде баласын қайта алуына мүмкіндік бар. Ал егерде кейіннен келіп сәбиін бауырына қайта басқысы келсе, ДНК тест арқылы өзінің аналық құқығын дәлелдеуге мәжбүр болады. Иди ко мне. Бірнеше жылдан бері елімізде 3 жасқа дейінгі балаларды тастап кетудің алдын алатын бағдарлама жұмыс істеп келеді. Біріккен ұлттар ұйымының балалар қорымен бірлесіп, білім және ғылым министрлігі әлеуметтік роликтерді шығарып отыр. Не оставляйте тех, кто вам дорог. Возвращайтесь к тем, кому дороги вы. Статистикаға сүйенетін болсақ, жылдан жылға тастанды атанған бөбектер саны азайып келеді. Бірақ уақыт өткен сайын қоғамның даму деңгейі де өзгеріп отыратындығы заңдылық. Сол себепті осындай өркениетті тәсілдер арқылы балаларға қамқорлық қылуға міндеттіміз. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің мәліметінше 2014-2016 жылдары аралығында еліміздегі 10 балалар үйі жабылады деп күтілуде. Оның себебі соңғы 5 жыл ішінде ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалардың саны 5000-ға кеміген. Мәселені шешудің тағы бір жолы психологтардың тиімді жұмыс істеуі. Тәжірибе көрсеткендей, дер кезінде мұқтаж жандарға көмек берілсе, мұның соңы жақсы аяқталады. Кейде өмірден таршылық көрген жүкті әйелдер босанбай тұрып ақ балаларынан бас тартпақ ниеті бар екендігін айтады. Сосын арнайы стационарға келіп, ойын жазбаша түрде бекітетін кезде оған психолог маман ақыл кеңес айтып әңгімелеседі. Нәтижесінде көптеген келіншектер баласын дүниеге әкелген соң бастапқы шешімінің қате болғандығын түсініп жатады. Мемлекетпен қатар аталмыш мәселені шешуге азаматтар да өз үлестерін қосып жатыр. Мәселен, осыдан бір жыл бұрын Астанада жаңа туған әйелдер мен олардың балаларына арналған аналар үйі атты дағдарыс орталығы ашылған болатын. Содан бері бөпесінен бас тартпақ болған 60-тан астам жасана бұл жаман ойларынан айнып, қазірде өз балаларын бағып отыр. Жалпы елімізде мұндай орталықтардың саны 19-ға жетті. Келер жылы тағы 6-ауының құрылысы басталмақ.